Әріптестерге алғыс айта отырып, бағдарламаның үшінші бөлігін бастаймыз. Бүгін 25-ші қаңтар, сәрсенбі. 1992 жылы дәл осы күні Алматыда Қазақстан Республикасы мен Франция арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнату туралы хаттамаға қол қойылды. 2008 жылы Алматыда белгілі қоғам қайраткері Дәмеш Бейсенқызына ескерткіш тақта орнатылды. 25-ші қаңтарда әлем және ел тарихында болған өзге де оқиғалар жайлы тілшілер баяндайды. жылы 25-ші қаңтарда Шотланд ақыны Роберт Бернс дүниеге келді. 185 жыл бұрын орыстың атақты суретшісі Иван Шишкин дүние есігін ашты. 79 жыл бұрын ақын, композитор және орындаушы Владимир Высоцкий дүниеге келді. 32 жыл бұрын Абай атындағы Қазақ академиялық опера және балет театрының жетекші солисі Душан Табылды өмірге келді. 463 жыл бұрын 25-ші қаңтар күні Бразилияның оңтүстік шығысында Сан-Паулу қаласының іргетасы қаланды. 'Қазақ тілі шексіз бай шұрайлы, тегеуріні мықты тіл. Жаңа күн бағдарламасы қазақтың тұрақты тіркестеріне шолу жасауды жөн санаған еді. Бүгін қазақ сөздігі атты тұрақты айдарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ендеше назар аударайық. Қазақ тілі өте көркем тіл. Десекте тарихи шығармалар мен өткен ғасыр әдебиетінде жиі бой көрсететін, көнерген сөздердің қолданыстан шығып, ұмыт бола бастағаны белгілі. Бүгін біз жастардан сондай сөздердің бір қатарын сұрап көрген едік. Ашамай атқа міне алмайтын жас балаға арналған ер. Мысалға Тағауи Ахтановтың шығармасында Қоспан өз қолымен ашамай жасап, тұңғыш рет атқа мінді деген сөйлем бар. Ат көрпе – бұл ердің үсті жұмсақ болу үшін төселетін төсеніш. Көптеген көркем әдебиеттерде мен ат көрпеден басымды көтеріп алып, қымыз сіміріп алдым деген сөйлемдер кездеседі. Көнерген сөздердің қатарына шаш қапта жатады. Қазақтың ерте салтында бойжеткен қыздар мен жас келіншектер шаштарына шаш қапта алып жүретін болған. Шаш қапты қыз келіншектер жүн сабау, ши тарту, үй тігу, киіз басу және мал сау шаруалармен айналысқан кезде киетін болған. Шашқап, шашпау, шолпы, алқа, өңір сияқтылар бой түсеу бұйымдары болуымен қатар шашты күнге күйіп сынудан, шаң-тозаңнан да қорғауға өте қолайлы. Шашқап қара, қызыл, көк, жасыл түсті мақпалдардан жасалады. Оның оң жақ бетіндегі мақпалдың айнала шеті және екі жақ басы алтын күміспен зерленеді. Мақпалдың ортасына ою өрнектің ұнамды түрі пайдаланылып, ақ меруерттеді. Әнжін ер тұрманы аты әбзелі. Белгілі ақын Слеттің жыр жолдарында кейуін құдай ертіп келіс алыстан ат байлап аспан әнжін әкен қандар деген жыр жолдары кездеседі. Айнымал бұл ескірген қымыз татымал. Ертеде қазақ халқында ескірген қымызды айнымал немесе татымал деп атаған. Көнерген сөздердің бірі ақыр. Ақыр атқа жем салатын ыдыс. Ақыр сөзі халық шығармашылығында өте көп кездеседі. Соның біріне мысал келтіретін болсақ, халық әнінде ат байладым тақырға, жем сап қойдым ақырға деп те кездеседі. Жалпы қыз келіншектердің апайларымыздың қолына тағатын әшекей бұйымды білезік деп атаймыз. Қазақ зергерлері жасап жүрген білезіктердің көптеген түрлері бар. Атап айтатын болсақ, қос білезік, бес білезік, жұмыр білезік, көзді, орама, бұрама, кавказсынды білезіктердің түрлері бар. Ал білезіктердің үлкенді-кішілігі, ауырлығы, жеңілді болуы ол әркімнің өз таңдауына, қалауына байланысты болып келеді. Білезіктердің осындай түрлерінің көптігіне байланысты оларға салынатын әшекей бұйым, өрнектер де әртүрлі болып келеді. Мысалға алып қарайтын болсақ, қос білезік. Қос білезіктің беті жұмырланып, үстіне әшекей тастармен өрнектеледі. Оған сыңар өкше, көз секілді өрнектер салынады. Ал орама білезікке келетін болсақ, ол қолға орай жұмырланып тағылады. Орама білезікке көбінесе геометриялық өрнектер, өсімдіктер, жануарлардың бейнеленіп көрсетіледі. Шолпы зергерлік бұйымдардың ішіндегі ең күрделісі әрі қарапайым болып табылады. Шолпыны қыз-келіншектерге
жас қыздарға тағуға болады, ал егде жастағы әйелдерге шолпы ерсі болып көрінетін болған. Шолпының философиялық ұғымда танымы ерекше болып табылады. Заман ағымына қарай, тілдік қорымыз жаңа сөздермен толығып, өмір салтымыз өзгерсе де, өткеннің өнегелі сөздері мен мағыналы тіркестерін ұмытпай, есте тұту бүгінгі бақтың басты міндеті. Динар Атлеубек, Ильхам Аюпов, «Жаңа күн». Нұрғали Ораз 1960 жылы 25 тамызда оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданындағы Монтай Тас ауылында дүниеге келген. 1982 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірген. Алғашқы долана әңгімесі 1979 жылы «Арман қанатында» атты жинақты жарық көрді. Шығармалары орыс, саха тілдеріне аударылған. Джон Голсуорсидің, Хорхе Луис Борхестің, Ясунари Кавабатаның шығармаларын тәжімалаған. Халқаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты. Нұрғали аға, қайырлы таң, жаңа күнге қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош келдік. Бәрекелді, бүгінгі таңғы көңіл-күйіңіз қалай? Рахмет, жақсы. Аға, қазір қандай тақырыпта қалам тербеп жүрсіз? Меніңше, дәл қазіргі күні эссе жанры көбірек оқылады. Өйткені қазіргі оқырмандар ойдан, қиялдан туған дүниеге қарағанда өмірде болған оқиғаларды негіздетіп жазған және сол оқиғаларды көркем тілмен баяндап берген шығармаларды ұнататын сияқты. Сондықтан да мен соңғы жылдары осы эссе жанрына көбірек көңіл бөлдім. Ол эсселер қалалық Алматы Ақшамы газетінде ылғи жарияланып тұрады. Және оларға баға берген үлкен қаламгерлердің бірі, қазір енді өкінішке қарай бұл дүниеде жоқ, жалпы ұлты басқа болса да, біздің әдебиетімізді жақсы бақылап, өзі біздің әдебиетіміздің өкілі сияқты қызмет еткен Герольд Бельгер ағамыз, сол эсселерді жақсы бағалап, енді өзінің жоғары бағасын берді. Мен ойлаймын, қазір сол эссе жанры арқылы көп ой айтуға болатын сияқты. Әрине, енді көркем жанрдың, көркем прозаның орны бөлек, оған асықпай ұзақ уақыт отырып толғанып жазу керек. Керемет, жалпы бүгінгі қазақ әдебиетінде қандай тақырыптар тапшы деп ойлайсыз? Не жетіспей жатыр бізге? Қазақ әдебиетінде тапшы тақырып дегенде, осы мынау қала тақырыбы жиі айтылады. Қала тақырыбы болғанда, мынау ауылдық жердегі, айталық даладағы қазақтардың қалаға келіп орналасуы. Былайша айтқанда, бұл тарихи процесс көшпенділердің отырықшыға айналуы деген сияқты бір сипат береді. Бұл тұрғыда мен өзім 90-шы жылдардың ортасында даладан қалаға келгендер деген повесть жаздым. Онда ауылдан келген кісілердің алғаш қалаға келіп, кәсіп жасап, енді былайша айтқанда қала тіршілігіне үйрене бастаған кезі бейнеленді. Ал дегенмен, мен ойлаймын, қазіргі жас әдебиет, жас жазушылар, олар осы қала тақырыбына көбірек көңіл бөлетін сияқты. Өйткені біздің енді өміріміз осы қаламен тікелей байланысты. Ауыл қаланы азық-түлікпен қамтамасыз ететін бір фермалар, фермерлердің мекені болып қалатын сияқты. Аға, міне осы еліміздің 25 жылдығы ішінде қазақ прозасының жетістігі деп нені бөліп айта аласыз? Қандай өзгерістер болды? Ішінде айталық 70-80 жылдармен салыстырғандағыдай үлкен бір қарқын болған жоқ қазақ прозасында. Өйткені жүйе ауысты, заман ауысты, уақыт өзгерді. Бұның бәрі де қаламгердің санасы арқылы, қаламгердің жүрегі арқылы, былайша айтқанда, ол енді бір елгезерден өткендей бір процесс жүреді. Сол кезде қазақ әдебиетінің тоқтағаны рас, екіншіден оған материалдық жағдайда өте үлкен әсер етті. Бұрынғы жүйеде қаламгерлер кітабы шыққан кезде жақсы қалама қалатын болса, қазір қаламақыны да өзің тап, кітапты да өзің шығар дегендей бір ұстаныммен қарайды.
Ал енді мына мемлекеттік бағдарламалар бойынша шығып жатқан кітаптардың таралымы өте аз. Соған орай болар, қаламақысы өте аз, тіпті жоқ десе де болады. Сондықтан да мынау жазушылардың қаламақы мәселесі туралы ойланған кезде қиналатын жағдай өте меніңше ескеретін қоғам көңіл бөлетін жағдай сияқты. Өйткені біз енді руханиятымызды жүдетіп алмауымыз керек қой. Ал дегенмен нағыз жазушы бәрібір қалам тербемей отыра алмайды. Ол көңіліндегісін қағазға түсіргенше тыным таппайды. Сондықтан да мына тәуелсіздік жылдарындағы аз да болса көзге түсетін бір үлкен шығармаларды атап өтетін болсақ, меніңше ол халық жазушы Шерхан Мұртазаның «Ай мен Айша» деп аталатын романы болса керек. Бәрекелді. Аға, өзіңіз жаңа айтып өткен сол «Ай мен Айша» романы бойынша спектакль қойылды. Біздің білуімізше Ғабит Мүсірепов театрында сіздің де «Қайшының жұлдызы» атты әңгімеңізге пьеса жазылып, ол да сахналанды. Қазіргі таңда сол пьеса жазсам деген бір бағытыңызды өзгерсем деген ой жоқ па? Білесіз бе, ол «Қайшының жұлдызы» әңгімесі бойынша пьесаны мен өзім жаздым. Сол кезде біздің мәдениет министрлігі тәуелсіздік толғауы деп аталатын конкурс жариялады. Ол драмалық шығармаларға арналған конкурс болды. Енді басқа да музыкалық шығармаларға арналған конкурстар болды сол тәуелсіздік толғауының номинациясы бойынша. Ал енді біз сол драматургияға конкурс жарияланған кезде мен осы «Қайыршының жұлдызы» деп аталатын новелламды негізінде пьеса жазып, «Адасқан жұлдыз» деген пьеса жазып, соны конкурсқа жібердім. Сонда сол тәуелсіздік толғауы конкурсында пьесам жүлделі орынға ие болды. Содан кейін, сол жүлде алғаннан кейін Мүсірепов театры ұсыныс жасап, сол театрда сахналанды. Біраз жыл енді қойылды, табысты жүрді. Ол пьесаны қойған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі артист Балтабай Сейтмамытұлы сол кісі қойды. Содан кейін театрдың тапсырысы бойынша «Таудағы түн» деп аталатын пьеса жаздым. Ол да менің «Бақыт құсы» деген әңгімемнің желісі бойынша жазылды. Ол пьеса да біраз жыл сол театрдың сахнасында жүрді. Меніңше драматургия өте қызық жанр, және проза менен туыс жанр. Егер прозаик өзінің шығармаларындағы драмаға лайықты сәттерді, драмаға лайықты оқиғаларды пьеса етіп жазып, драма тілінде ұсына білсе, онда әрине оның ешқандай бір жаттығы, бөтендігі жоқ деп ойлаймын. Және өзі әдебиет тарихында да солай емес пе? Көптеген айталық халықтың ықыласына ие болған шығармаларды кейін сахналап театрда қойып жатады, кино түсіріп жатады соның негізінде. Сондықтан да мен ойлаймын, проза дегеніңіз өте әмбебап, универсальный жанр. Сондықтан да проза арқылы ол енді драматургияға да баруға болады, кино сценарийге де баруға болады. Аға, дегенмен қазіргі уақытта театрларда қазақ жазушыларының шығармаларынан көрі аудармалар көп. Иә, жаңа өзіңіз айтып өткен. Да. Бұл жалпы қазақ драматургиясының әлсіздігі емес пе? Меніңше, қазақ драматургиясының әлсіздігі емес, керісінше, қазақ драматургиясын дұрыстап әлде болса ұйымдастыра алмай жатқандықтан деп ойлаймын. Драматургтер тәрбиелігі болады, прозаиктерменен байланысқа шығуға болады, ұсыныс жасауға болады. Ол үшін меніңше мынау мәдениет министрлігінің содан кейін жеке режиссерлардың атқаратын рөлі үлкен болу керек деп ойлаймын. Айталық, режиссер өзі ұнатқан шығармадан мен мынаны сахнаға қоя аламын десе, онда прозаик екеуі жұмыс жасау арқылы ол шығарма арқылы пьеса жазуға болады. Сахналауға болады, иә? Сахналауға болады. Демек, бізде қазір байланыс жоқ. Өйткені режиссер өз әлемінде, драматургтер өз әлемінде өмір сүріп жатыр. Сол енді режиссер мен драматургияның арасындағы прозаиктер болады ғой енді. Былайша айтқанда, жаңа айтты ғой, өте әмбебап жанр деп. Прозаиктерді драматургияға қарай бұруға болады. Айталық, біздің қазіргі пьеса жазып жүрген саналы драматургтеріміздің
көпшілігі де негізден прозаиктер олар, прозашылар. Ал, әрі пьеса жазады, драматург ретінде танылған. Бірақ енді меніңше осы бүгінгі тақырыпты, бүгінгі заманның көрінісін, бүгінгі проблемаларды сахнаға шығару үшін ең басшысы режиссерлар сондай бір белсенділік танытса. Әрі олардың сол талпынысы мәдениет министрлігі саласынан қолдау тауып отырса деп ойлаймын. Сол кезде меніңше тіл табысып, жұмыс жасап, бүгінгі уақытқа керекті, бүгінгі заманның сұранысына сай шығармаларды сахналауға болатын еді. Және сонда үлкен жұмыстар жасауға болады деп ойлаймын. Керемет ағап, тақырымызды ары қарай өріп дейік, жаңа өзіңіз айтып отқан прозаиктер жайлы. Енді қазақ әдебиетіндегі аға буын өкілі ретінде мынау жастар арасынан жас прозаиктерді кімнің шығармашылығын бақылап жүрсіз, кімді атап өтер едіңіз? Жалпы мынау әдеби процестің тоқтамағаны, жастардың әлі де әдебиетке келіп жатқаны осы арқылы сезіліп тұрады. Сондықтан мен қазір енді осы жастарды бір топтап, үркердің шоғырында етіп айтайын десем, бәлкім өзім білмеген жастарға қиянат жасап алғандай көріну мүмкін. Сондықтан жаңағы сіз кімді бақылап жүрсіз деген, ешкімді бөле жарғым келмейді дейсіз. Бөле жарғым келмейді, бірақ сіз кімді бақылап жүрсіз деген тұрғыдан ғана айтайын. Адам кімді бақылайды? Өзіңізге келіп, шығармасын көрсетіп, пікірлесіп, әдебиет жайлы әңгімелескен жас жазушыларды сіз бақылауға тырысасыз, бақылайсыз әрине. Ол тұрғыдан келгенде мен осы жастардың ішінен Малик Отарбаев деген жазушы жігітті бөліп атар едім. Малик қазір енді бірнеше шығармасы осы республикалық басылымдарда жарияланып, оқырман қауымға таныла бастаған жас жазушы, Серпер сыйлығының лауреаты, әрі драматургияда да алғашқы қадамдарын жасап жүрген, бұлай ізденімпаз, талантты жігіт. Маліктің басқа қаламгерлерден бір айырмашылығы, ол түрік тілін өте жақсы біледі, және қазақ тілімен бірге қазір түрік тілінде де шығарма жасап. Бәрекелді. Бұл енді өзінің өрісін кеңейту, былайша айтқанда әлемдік аренаға шығу жағынан келгенде, бұл енді бұл қаламгердің үлкен мүмкіндігі бар деген сөз. Қазір өзі Анкарада тұрады, Қазақстанның Түркиядағы елшілігінде қызмет істейді. Меніңше осындай үлкен ортада болу, жаңағы үлкен саяси оқиғалардың қалай жүріп жатқанын көріп, біліп отырып, соның ішінде болу жазушы үшін өте үлкен баға жетпес, бұл енді қазына. Нұрғалиға, бүгін студияға келіп, осындай әдемі сұхбат құрғаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Ал енді біздің дәстүр бойынша көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз, жылы лебізіңіз болса, мархабат. Әрбір таңды қарсы алудың өзі қуаныш қой. Қазіргі тілейтініміз әлемде осы тыныштық болса екен, амандық болса екен деп әр таңды солай қарсы аламыз. Сондықтан да мен ойлаймын, әрбір таңды амандықпен қарсы алсақ, және өзі отанымыз үшін, ұлтымыз үшін қызмет жасауды өзіміздің міндетіміз, парызымыз санап, сол жолда еңбек етсек, және сол жолда кездескен қиыншылықтарды жеңіп, сол жолда жеткен жетістіктерімізге бәріміз қуанып отырсақ, ең үлкен жетістік бақыт сол ғой деп ойлаймын. Бәрекелді аға, өзіңізге де деніңізге саулық тілейміз. Әдебиетті жалау еткен қаламыңыздан тек тың-тыңдылар күтеміз. Рахмет сізге. Рахмет. Ал құрметті көрермен, біздің бағдарламаны қызықты бейне материал жалғастырады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тек өз ісін шексіз сүйетін адам ғана бақытты бола алады. Дәулет Түребаев алғыр, еңбекқор, ісіне адал жандардың бірі. Қызмет көрсету саласында жұмыс істегеніне биыл 8 жылдан асқан. Бірінші официант болып бастадым. Ресторанда тойханаға тойға шығып, сол кезде 3000 теңге алғашқы менің тапқан ақшам болатын. Сон ол 3000 теңге керегіме жаратып, өзіме бір зат қатты ұнап жүрген, соны алғым келді. Сосын одан кейін ақша қажет болған кезде мен барып тұратын болдым.
Мектепті бітірген соң жоғарғы оқу орындарының бірінен заң мамандығы бойынша дәріс алып, отан алдындағы борышын абыроймен атқарып келеді. Дәулет бір сәт әскери қызметкер атанғысы да келген, бірақ әскерден кейінгі өмірі түбегейлі өзгеріп, арманнан айынып, жанына жақын салаға қарай ойысады. Бүгінгі таңда ұжымды үйітіп, толық бір мейрамхананың ұйымдастырушылық қызметін сәтті атқарып жүрген жайы бар. Дәулетпен жұмыс жасап жатқаныма 2 жылдай көлем болып қалды. Пікірім Дәулет туралы өте жақсы, қарапайым, қамқоршы, көмекші, арасында бізге де көмектесіп тұрады. Өте жақсы, өз қызметін жақсы атқаратын жігіт. Жұмыс болғаннан кейін келеңсіз жағдайлар болады, қуанышты жағдайлар болады. Таңертең, мысалы, жұмысқа кешіп келетін уақыттар болады, сол кездерде штраф салады бізге. Енді ол жұмыс болғаннан кейін жұмысы сондай. Дәулет еңбектің наны тәтті болатынын ерте сезінген, сондықтан міндетіне үнемі жауапты қарап, мойнына артылған жүкті уақытылы орындауға тырысады. Кейіпкеріміздің ұйымдастырушылық қабілеті өте жоғары, сондықтан Дәулетке ұжым тарапынан ешқандай мін жоқ. Ең бастысы қонақтарға ыңғайлы болу керек. Ең бастысы менің өзімнің принципім жұмыстағы қонаққа ыңғайлы жасап, ыңғайлы болсын. Обслуживаниесы да жаңа сфера, тамақтары да жаңағы дәмдідей уақытылай ыңғайлы болып тез-тез шықса екен деген сондай талаппен жұмыс істеймін. Біраз уақыт Алматыда болмай едім, шаруалармен жүріп, бүгін қызыммен бірге келіп, ас ішеміз деп келгенбіз. Біраз уақыт, бір уақытта алдынан Дәулет қарсы алып, Алия ханым, қош келіпсіз деп, өзім атымды білетінімді өзім таң қалдым, шын айтсаң. Менің атымды біледі екенсіз ғой деп. Шын мәнінде мықты риза болып қалдым. Бұлай өзі туралы айтсам, өте жылы лебізді. Адам күлімсіреп жүреді, әріптестерімен, өздерімен жақсылық сөйлесіп, ашық адам деп ойлаймын. Өз ісін ерекше сүйетін Дәулеттің өмірлік ұстанымы тек қана алға. Биыл отбасын құрып, отағасы атануды жоспарлап отыр. Анасына тәрбиелі келін түсіріп, немере сүйгізу бастарманы. Одан бөлек кәсіби біліктілігін арттыру мақсатында мейрамхана ісі жөнінде шетелде білім алғысы келеді. Осындай бір мейрамханам болса екен деймін, ондай арман бар. Әрине, сет ресторанын болса екен деген арман бар. Армандар көп, армандар жетелейді мақсаттарға дейді. Сол сияқты арман өте көп, алға қойған мақсатым да өте көп. Өз ісінің нағыз мамандығына сол саланың дамуына ықпал ете алады. Ең үлкен инвестиция – уақыт. Әр адам сүйікті ісіне бар күш қуатын, махаббатын, жылуын арнайтын болса алынбайтын қамал жоқ. Фариза Байелі, Ернұр Айдарбек, Роман Ван, Жаңа күн. Қызықты ақпараттар, пайдалы кеңестер, маманның пікірі. Осының бәрін Жаңа күн бағдарламасынан таба аласыздар. Олай болса, тағы бір қызықты бейнематериалға кезек берейік. Қазақ-түрік лицейі қазір Алматы білім-инновация лицейі болып өзгертілді. Оқу орнында дарынды балалар ғана білім алады. Техникалық және гуманитарлық пәндер 4 тілде қазақ, ағылшын, түрік және орыс тілінде оқытылады. Біз бүгін аталмыш лицейдің білім саласындағы озық жетістіктерімен оқушылардың халықаралық рейтингтер жайында айтамыз. Yes, and beyond this opening, they have tail. Now, if you look at the other pictures, here you will see, here you can see all of them. Оқушыларымыз биология пәнінен қалалық олимпиада дейміз, ол қалалық жалпы білім беретін пәндер олимпиадасынан 21 орынға ие болған. Осы күнге дейін осы 5 жыл ішінде республикалық деңгейдегі сол олимпиадада жалпы білім беретін пәндерден 9 орынға 9 оқушымыз жеңімпаз атанды. Және де 2014 жылы Серік Фалмас деген оқушымыз Данияда өткен жаңа халықаралық биология олимпиадасына жолдама алған. Және де сол оқушымыз қазіргі кезде жаңа Кореяда, оңтүстік Кореяда ЮНИС деген университетте оқып жатыр. Сол жаңа олимпиаданың жетістіктерінің нәтижесінде.
Жасулан Алмағамбетов Қарағанды облысы Жезқазған қаласында орналасқан білім инновация лицейінің түлегі. Биология пәні бойынша қалалық, республикалық, халықаралық олимпиаданың жеңімпазы атанған соң болашақ қызметін осы саламен байланыстырады. Соңғы 5 жылдан бері осы білім ошағында ұстаздық етіп келеді. Жасы 26-да болса да, ұжыммен оқушылар арасында сыйлы. Сабақты қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде жүргізеді. Қала берді Алматы қаласының биология пәнінің ұстаздарына шеберлік сағаттарын ұйымдастырып, тәжірибесімен бөліседі. Яғни бұл жетістіктерге жетудің бір себебі, мен ойымша, біздің мектептегі жаңағы өзіміздің кезінде қатысқандығымыз сол олимпиадаларға. Өзіміз сол олимпиадаларды көрдік, яғни өзіміз өткен жолдан оқушыларымыздың да өткен бірінші ретте сол қалауымыз өзіміз. Өзіміз көрген нәрсені оларға үйретті. Көп мұғалімдер, жас мұғалімдер шынына керек болса. Мен ойымша жаста тұрған жас деген ол бір барьер емес, яғни кедергі емес. Жас болса да жаңағы қалай айтады, кейбір мұғалімдер бас болып жүрген ұстаздар көп, яғни кез келген жерге қарасақ. Яғни сенің білімің болса, жаңағы әдіс тәсілің жетілген болса, әдістемең жетілген болса, оқушылар әрине сені өзіңді жаңағы дәлелдегеннен кейін оқушылар сені әрине сыйлайды. Бұл Нұрбақыт Мәдібек, білім инновация лицейінің 11-ші сынып оқушысы. Бозбала гуманитарлық сабақтан гөрі техникалық пәндерді жақсы көреді. Әсіресе IT саласын ұнатады. Жақында 17-ші жалпы ресейлік информатика топтық олимпиадасында абсолютті жеңімпаз атанып, бірінші орынға ие болып қайтты. Америка немесе Гонконгтың үздік жоғарғы оқу орындарының бірінде білім алғысы келеді. Осы жылы жолымыз болып 201-ші команданың қатысқанынан бірінші болдық, абсолютті бірінші болдық. Сол бүкіл Қазақстан үшін бір кездейсоқ жағдай болған сияқты, өйткені ешкім ойлаған жоқ солай болатын. Бұған дейін біздің ең үлкен, Қазақстан атының ең үлкен дәреже 4-ші болған сияқты. Бірақ осы жылы бірінші болғандықтан сол біраз министрлер сол құттықтап шақырған болатын өзіне. Дариға Назарбаева соны да байқап шақырған сияқты. 2016 жылдың 1990 айында әлемнің компьютерлік бағдарлама жасаушыларын біріктіретін HackerRank платформасы онлайн олимпиадасын ұйымдастырып, мамандандырылған бағдарлама жасаушыларының деңгейін анықтап, жоғарғы оқу орындарының рейтингісін шығарды. Солардың арасында білім инновация лицейінің оқушылары дүниежүзінің IT қауымдастығының тізіміне енген, нәтижесінде әлемнің 126 университеті мен колледждерінің 5,500-нан аса студенті қатысып, аталмыш лицей оқушылары 21-ші орынға тұрақтаған. Менің ойымша осы лицейде олимпиада саласынан жақсы тұрғыда дайындайды. Басқа мектептерден қарағанда көп көңіл бөледі. Өйткені өткен мектептері болғанда менде бұндай мүмкіншілік болмаған. Осылай арнайы дайындап олимпиадаларға арнайы уақыт бөлетін мұғалімдер болмаған. Осы жерге келгенде соны түсіндім не екен, иә. Сол жағынан жақсы деп ойлаймын. Және екінші жағынан бүкіл ғылым сабақтары, физика, математика деген сияқты бәрі ағылшын тілінде өтеді. Қазір лицейдің бір топ оқушылары ағымдағы жылдың наурыз айында өтетін республикалық олимпиадаға дайындалып жатыр. Химия мен биология пәндері бойынша ұйымдастырылатын дәстүрлі олимпиададан тек қана алтын медальді алуға белдерін бекем байлап отыр. Жалпы бізде жаратылыстану пәндері ағылшын тілінде өтеді. Ағылшын тілінде өткені бізге үлкен бір плюс деп айта аламыз. Өйткені егер де біз бұны қазақ тілінде өтсек, біз тек қана өзімізді Қазақстанда ғана дамыта аламыз. Ал егер де біз ағылшынша өтсек, біздің кругозорымыз ашылады. Және де біз өзімізді шетелдерде дамыта аламыз. Тәуелсіз ел болашағы білімді ұрпақтың қолында, өзгелермен бәсекелесу үшін қабілетті ұрпақ тәрбиелеу басты мақсатымыз. Білекті бірді жығат, білімді мыңды жығат деген нақыл сөзден халқымыздың ертеден ақ білімнің қадірін білгендігін аңғару қиын емес. Аталы сөздің өзектілігі артпаса кеміген жоқ. Білім беруді дамыту, оқыту үрдісін жетілдіріп, оны аса жауапкершілікпен ұйымдастырып отырған Алматы білім инновация лицейінің үлесі қомақты. Жантас Тұран, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Сәрсенбі қуанышпен шаттыққа толы күн болсын.
Бізге берілген уақыт осымен тәмам. Сіз кезегі әріптестерде. Ертең осы жерде кездескенше, сау болыңыздар.